Еңбек нарығында дағдарыс күшейіп, жұмыссыздықтың ауқымы кеңейе түсті. Бұл туралы рекрутинг агенттігінің өкілі Алмажан Дәулетова мәлімдеді. Оның айтуынша, кадр нарығы өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 80%-ға төмендеді. Жеке компаниялар ақысыз демалыста болған қызметкерлерін жұмыстан шығарып жатыр. Қызмет көрсету, сауда және өндірісте істейтін қазақстандықтардың еңбегіне сұраныс азайған. Мысалы, мейрамхана бизнесіндегі кадрлардың 60-70% қысқарды. Мамандардың пікірінше, биыл жұмыс берушілердің 20% ғана белсенді. Это, конечно, те, что сейчас больше... Карантиннен зардап шеккендер, бұл спорт мекемелері, ойын-сауық, ритейл және сауда-саттық саласында нәпақысын тауып жүрген отандастарымыз. Сондай-ақ коронавирустың кесірінен Қазақстанда ғана емес, бүкіл әлемде жұмыссыздық жайлап барады. Сондықтан да қазір әлемде қысқарту жүріп жатыр. Коронавирус...